Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Нука. Достар, бүгінгі видеода біз Майнкрафттан өте керемет карта ойнайтын боламыз. Бүгінгі видеода менің қасымда Айзек, мінекей, көріп тұрғандарыңыздай. В общем, кім мына картаны біліп тұр? Бұл бізде «Игра в кальмареның» картасы. Бүгінгі видеода осы «Игра в кальмареның» бір ойындарын ойнайтын боламыз. Видео бастамай жатып, арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазамыз. Ал ендеше видеомызға кеттік. Так, в общем, достар, мінекей, бізде осындай карта. Так, енді қазір ойынға кіреміз. Мінекей, осындай өте керемет карта. Мына жерде авторлары және де бізде мынаулар охранниктар ма, осындай бірдеңе, в общем. Так, мына жерден қазір енді ойындарды таңдаймыз. Ең бірінші, енді ең танымал ойын бұл бізде жасыл және қызыл. Так, кукла, в общем, кукланы қалай аты, атын ұмытып қалдым ғой ойынның. Ей, атын ұмытып қалдым, в общем. Так, мінекей, бізде, ё, базар жоқ, кәдімгі «Игра в кальмареның» картасы, көріп тұрғандарыңыздай. Так, Айзек қайда? Ё, кет, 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 давай, давай, уақыт кетіп жатыр. Так, тоқтаймыз. Так, тоқтаймыз. Ё-моё, че, өлтіріп тастады ма? Мә, қалай мен қозғалмай едім? По идее, қозғалмаған сияқты едім, иә, по идее. Қалай? Так, енді қазір бізде Айзек, е, ана жақта Айзек бар ғой, қазір Айзекті қарайтын боламыз. Так, қазір режим наблюдательге кіреміз. Так, бізде Айзек қайерде? Айзек бізде, ух, міне тұр ғой. Иха, өлмепті. Ё, мен артыма тығылып алған ғой мынау. Ах, крыса. Так, енді Айзек ұта ма екен, көреміз. Так, бізде Айзек бұл жерде. Ё, базар жоқ, бұл ортасына жетті. Е, баста алмай төгіп қойғанмын. Ё-моё, давай, давай, Айзек, делай, делай. Базар жоқ, опыт болып тұр ғой. Базар жоқ, көрдің ба сериалды? Осы жерде қалай жүру керек екенін. В общем, кукла қарап қалғанда, в общем, бәріміз тоқтауымыз керек. Бірақ мен тоқтаған сияқты едім да, енді менде қатып кетті ме? Так, давай, давай, Айзек. Мә, құдай, қандай алып, прикинь, мынау ұтатын сияқты, по идее. Мынау кәдімгі дейтін профессионал сияқты кетіп жатыр ғой, бәрін білетін адам сияқты. Ё-моё, базар жоқ. Так, бізде Айзек енді ұта ма, не істейміз енді? Ё-моё, давай, давай, құттай қалды. Давай, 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 құттай қалды. Ё-моё, базар жоқ, мынау дейтін қатты ойнайды екен. Так, ох, ұтты, ұтты, базар жоқ, красавчик. И енді бізде, ё-моё, ақшалар, төбеден ақша шығып отыр. Базар жоқ, давай, ұста, ұста. Кеттік енді келесі ойынға. Тез, тез келесі ойын, келесі ойынды ойнайық. Так, келесі ойын бізде, келесі ойынға бізде, короче, дейтін бұл бізде андай сахарный, короче, бір бәле, короче, печенье ма. Осы печеньеден, короче, форманы бөліп шығаруымыз керек. Бірақ бұл Майнкрафтта енді өзгеше. Так, енді маған қандай, тек зонтик түспесе болды, главный. Ё-моё, айтпа, айт, енді айтып жатыр едім, зонтик түсіп кетеді. Базар жоқ, потолок, потолок, молодец. Ё-моё, не деген ауыр бұл, не деген ауыр, базар жоқ. Ё-моё, енді мына зонтиктің бәрін не істеймін, қалай шығарамын мынадан? Көріп тұрғандарыңыздай, достар, Майнкрафтта енді осындай зонтикті осылай бөліп шығарасыздар. Так, достар, енді «Игра в кальмареның» екінші сезоны шыққан болатын. Кім көріп, кім көрді, комментарий жазып кетіңдер, лайк басып кетіңдер. Так, енді мынаны мен дейтін үлгеремін ба? 2-ақ минут қой еще. Негізі ойында дейтін 4 минут па беретін еді ғой, да, 2 минут. Ё-моё, аз ғой жаман. Так, базар жоқ, базар жоқ. Күшті жасаған негізі картаны, топ карта, өте керемет жасалған. Так, так, давай, давай, тез, тез, тез. Ё-моё, мә, тимей қалды. Давай, давай, тигіз, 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 давай, давай, давай. Так, так, главное, неге тигізіп алуымыз керек? Формаға тигізіп алмауымыз керек, а то қырт етіп сынып кетеді де, и бізді атып тастайды. Артымызда негізі охранник тұр біздің. Так, уақыт аз қалды. Мә, уже 1 минут қалды ма? Базар жоқ. Айзек оқып қалды ма? Ой, шамалы прицел, шамалы. Так, давай, давай, айда, айда, давай, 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 давай. Ё-моё, ұтамыз ау или ұтыламыз, білмеймін енді. Бірақ негізі төбе жағын дұрыстап бастаған сияқтымын да, төбе жағынан дұрыс сияқты бастаған. Так, енді астында чуть чуть мына жерін, давай, давай, чуть чуть асты, и астында кішкене ойлауымыз керек қой. Так, астын атамыз и атамыз. Еще раз, давай, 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 давай. Ә, үлгереміз ба? 20 секунд қалды, базар жоқ. Давай, давай, тез, тез, тез. Біреу өлген ба? Қан жатыр ғой. Так, так, тез, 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 тездет, тездет, тездет. Ё-моё, тездет. Так, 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 так. Үлгерем ба, үлгерем ба, үлгерем ба? Давай, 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 тез, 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 давай, давай, давай. Құттай қалды, құттай, кішкене қалды, кішкене. Ё-моё, 2 секунд, 1 секунд. Мә, үлгермейсің ғой мынау. О, бах, болды. Болмайды мынау, жаман қиын ғой. Кішкене 3 минут па или 4 минут па қосу керек қой. Так, жақсы, бірақ өте жақсы жасалған екен механизмі. Маған ұнап жатыр ойын. Так, ахаха деп күліп жатыр Айзек, күліп жатыр. Так, жақсы, онда келесі ойынды таңдайық. Так, келесі ойын бізде, в общем, осындай мост, стеклянный мост. В общем, енді келесі, достар, тіркеліңдер дейді. Иә, достар, тіркеліп кетіңдер. Айзекке де, маған да тіркеліп кетіңдер, лайк басып кетіңдер. Енді осындай контенттер шығарып отырамыз. Так, давай, давай, енді кім бірінші жүреді? Давай, Айзекке бірінші жүр. Айзек, давай, бар, ей, Айзек, бірінші жүр. Мен никогда бірінші жүрмегенмін деп қойсаң да. Секір, Айзек, давай. Или өзім секірейін ба? А, өзім секірейін ба? Давай. Ё-моё, құлап кеттім. Ей, Айзек, ё-моё, е, бірінші жүрмеуім керек те. Айзек әдейі істеп отыр ғой тек. Ё-моё. Так, енді мен өліп қалдым. Айзек енді не қылады екен? Так, Айзек, Айзек күтейік енді. Ойбу, примерно мана мен тұрған жеріме секірді де, сол жерде өліп қалды ғой, болды. Так, Айзек, кеттік, кеттік. Енді келесі ойынды ойнап көрейік. Енді барлық ойынды ойнауға тырысатын боламыз. Енді бұнда ұту емес, енді көңіл, ең бастысы көңіл күй. Так, мынау бізде енді арқан тартыс па, сондай ғой да, по идее. Андай екі мосттың арасында тұрады да, и екі команда мына жағынан тартады. Так, достар, негізі бұны командамен ойнаған жақсы, көп адам болып. Егер де көп адам болып ойна десеңіздер, комментарий жазып кетіңіздер, міндетті түрде оқитын боламын. Так, давай, давай, басталды. Ар жағында Айзек, мына жағында мен. Давай, давай, ё-моё, давай, давай, давай. Қалай, мынаны қалай істейді? Так, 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 мынау қалай істейді енді? Ё-моё, итеріп отыр ғой арттан. Давай, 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 итер. Тарт, тарт, итер. Мына қалай істейді? Мына секіреміз ба артқа? Давай, давай, давай. Мынаны не істейміз енді? Так, ұрамыз ба, не істейміз? По идее, қазір мына ұрамыз ба, не істейміз енді, тартамыз ба? Так, ар жағында Айзек те құлайын деп тұр. Так, енді осы ойында мен ұтамын, по любому мен ұтамын. Давайте ұтуға тырысайық енді, бір ойында ұтуға тырысайық. Айзек бір ойында ұтты. Так, так, давай, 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 тартамыз, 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 тартамыз. Давай, давай, давай. Так, жайлап тартып жатырмын мен, прикинь. Ё-моё, давай, давай, тарт, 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 тарт. Ё-моё, тартсай, тартсайшы, тартсайшы, тарт, тарт, тарт. Давай, давай, құттай қалды чуть чуть. Давай, кетті. Айзек минус. И бізде ұттым, болды, все. Бірінші бір ұтыс бар, короче, менде. Так, бір ұтыс бар Айзекте, бір ұтыс, менде бір ұтыс. И ақшалар шашылып жатыр. Емі рахат қой мынау, ақшалар шашылып жатыр төбемізден. Так, ешек десей де ма, өзің ешексің, ей, ұтылып қалғанға мен кінәлі емеспін, бауырым, деп қоясың ғой, короче. Так, келесі бізде бұл қалай еді бұл? В общем, шариктердің, андай шарикпен ойнайтын ойын. Білмеймін, ұмытып қалдым бар ғой негізі бұл ойынды. Так, бұл жерде енді бізге өзімізге, короче, ойнайтын адам табуымыз керек. Ой, Айзек алып алды ананы, ала бер. Давай, давай, бауырым. Так, мінекей, мен өзіме мә жатамын ба, не? Так, в общем, өзіме адам таптым. А, мына жақта өйстеміз, короче. Егер де ол екі шарик ұстаса, қолына екі шарик дейміз, үш шарик ұстаса, үш шарик. В общем, қайсысы дұрыс? Дұрыс жауап берсек, в общем, бізге ұпай қосыла береді. Так, дұрыс емес, дұрыс емес, мә, дұрыс емес. Ё-моё, мен ұтыламын ғой қазір. Дұрыс емес. Так, дұрыс. Давай, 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 ұтайық енді. Дұрыс, дұрыс, дұрыс па? Дұрыс. Так, дұрыс. Енді ұтамын ба? Дұрыс. А, не қылды мыналар? Ұттым ба? Е, по идее, ұтылып қалдым мен да, по идее, ұтылып қалдым. Неге десеңіздер, ұтсаң, төбеден ақша жауады. Так, енді Айзекті күтеміз. Так, мінекей, достар, бізде Айзек келді. Ё-моё, ол да ұтылып қалды. Короче, есеп 1-1. Так, мына печенье ойнайық дейді. Қазір енді печеньені соңына қалдырамыз деп қойсаң да, ойнатамын. Қазір ойнаймыз печенье. Че там, печенье ойнағың келіп тұр ма, бауырым? Давай, пожалуйста, үшбұрыш или дөңгелек түш. Е, ой, таста, болмайды мынау. Зонтик түскен емес. Ё-моё, екінші рет қой сонда зонтик. Ұтыламын мен по любому бар ғой, басталмай жатып па. Давай, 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 хотя бы үлгерейікші осыда. Ё-моё, неге менің жолым болмай жатыр? Бір-ақ ойында ұттым, ё-моё. Жаман қиын екен да ойындар. Так, нормально, нормально. Печеньені 2 минуттың ішінде үлгереміз ба или үлгермейміз? В общем, уақыт көрсетеді оның бәрін. Көрейік, көрейік. Так, давай, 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 тез, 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 давай, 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 тез, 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 тапи, тапи, давай, бас, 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 бас. Так, кішкене көзде қиын. Че, ё-моё, тигізіп алдым ба, не? То тағы атылып қалдым. Мә, ана печенье негізі маған үшбұрыш или дөңгелек түсірмеймін ба? Ё-моё, не түсе береді? Зонтик түсіре береді. Несі зонтик? Ең қиын просто ше. Так, бізде енді Айзек ана жақта қалып қойды. Айзекті көрейік. Ал ендеше, достар, осымен видеомыз соңына жетеді. Осы карта кімге ұнады, комментарий жазып кетіңдер. И егер карта, осы карта кімге керек, комментарий жазып кетіңдер. Оны да Телеграм арнама қалдыру мүмкін. Телеграм арна описанияда болады. Видеоны осы арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазамыз. И бүгін де менде қонақта болған Айзекке де рахмет, кішкене уақытын бөлгені үшін. Айзекке де тіркеліп кетіңдер. Ал ендеше, достар, қош, сау болыңдар, келесі видеода кездескенше.